Құрметті студенттер, сіздермен болжама агглютинация реакциясын талқылайтын боламыз. Реакцияның негізгі мақсаты микробтың түрін анықтау. Реакцияны қою үшін келесі компоненттер қажет болады. Зат әйнегі, физиологиялық ерітінді, антиген, яғни микробтың таза дақылы, антидене, 1:20 есе сұйытылған агглютинациялық сарысу. Реакцияны қою үшін майсыздандырылған зат әйнегін алып, кеңдей ортасынан екіге бөлеміз. Бір жағына бақылау, екінші жағына тәжірибе деп белгілейміз. Бақылау бөліміне физиологиялық ерітіндіден 1-2 тамшы тамызамыз. Тәжірибелік бөлімге агглютинациялық сарысудан 1-2 үлкен тамшы тамызамыз. Содан кейін физиологиялық ерітінді бар бақылау бөліміне микробтың таза дақылын ілмекпен алып, өңделген ілмекпен алып, жақсылап араластырамыз. Түйіршіктер қалмайтында етіп араластыру керек. Одан кейін ілмекті өңдеп алып, тәжірибелік бөлімге таза дақылдан қайтадан материал алып, агглютинациялық сарысуға таза дақылдан тағы да түйіршік қалмайтында етіп жақсылап араластырамыз. Бөлме температурасына 2-5 минутқа қалдырамыз. 2-5 минуттан кейін нәтижені оқимыз. Яғни, бақылау жақта антигендік бақылау антигенді физиологиялық ерітіндімен араластыру арқылы жасалады. Ол аутоагглютинацияның болуын, яғни жалған оң нәтижені болдырмау және нәтижені нақтылау мақсатында жасалады. Сондықтан нәтижесінде бұл жерде біркелкі байлануды көреміз. Тәжірибе жақта біз агглютинат, егер нәтиже оң болған болатын болса, агглютинацияны байқаймыз. Неге? Осы жерде механизмді түсіндіретін болсақ, егер реакция оң нәтиже беретін болса, антиген мен антидене бірін-бірі танып, реакцияға түседі. Нәтижесінде микробтар біріне-бірі жабысып агглютинацияланады. Бұл оң нәтиже болған жағдайда. Теріс нәтиже болғанда бақылаудағы сияқты біркелкі байланады. Осылай деп нәтижені қорытындылайсыздар. Және де микробтың түрін осылай анықтаймыз. Қорытындыны тіркеп алғаннан кейін жасап болынған зат әйнегін биологиялық қауіпті заттарға арналған ыдысқа жүктейміз. Яғни жоюға жібереміз. Назарларыңызға рахмет.